Походу ойлайды, біздің бәріміз. Мынау, мінекей, біздегі жаңағы іс бойынша Талғар қаласы. Мына менің ағамның үйін өртеп кеткен. Міне, қазір пожарныйлар келіп сөндірген, бірақ өздеріңіз көріп тұрғандай, міне, үйдің түгі қалмаған. Түнгі сағат қазір 2. Әлі де толықтай өшірілмеген өрт, көріп тұрсыздар өздеріңіз. Үйде ешкім болмаған ба екен или болған ба екен? Мен болдым ғой. Сен осы жерде болдың бала шағамен, иә? Балалар мектепке дайындайық деп. Аха. Апарып береміз деп дайындаған ғой. Аха, бала шағам үйде болып па едің? Сағат 8:30 осы жерде камераны ауыстырамыз деп камера қойдық. Соны Камераны қойдыңдар ма? қосқан жоқпыз. Жоқ. Wi-Fi деп, ертең қосамыз деп. Аха. Қойдық. Пульттарын ғана дайындап қойдық, ертең Wi-Fi қосамыз, подключение жасаймыз деген. 3 күннен бері сол камерамен алысып. Иә, бүгін негізі камера қоямыз деп едік, үлгермедік. Камерамен тоғын.